Шығыс Қазақстан облысы мен Ресейдің шекаралас аудандары арасындағы әр саладағы әріптестік жыл сайын тереңдеп келеді. Алыс-берісі дамыған екі аймақта әсіресе туристік бағыттағы бірлескен жобалар көп. Петропавлда өтіп жатқан қос мемлекеттің 15-ші өңіраралық ынтымақтастық форумында үлкен Алтай жобасының қолға алынуда осыған дәлел. Бүгінде Шығыс Қазақстан көршілес елмен бірге жазғы және қысқы туризмді дамытуда серіктестік орнатуға мүдделі. Алайда бұл тұрғыда сәтті жүзеге асып жатқан жобалармен қатар түйіні шешілмеген мәселелер де бар. Ресей мен Қазақстан әріптестік аясында атқарылып жатқан ірі жобалардың бірі біздің өлкеміздегі жол құрылысына байланысты. Өскемен Ридер және Ридерден Ресей шекарасына дейінгі жол салынып аяқталды. Енді келісім бойынша дәл осындай шаруаны Ресейдің Алтай өлкесінен бері қарай жасау керек. Алайда бұл іс талай жылдан бері аяқсыз келе жатыр. Туризм саласының мамандары жол Ресей жақтан шекараға дейін салынып бітсе, бұл екі тарап үшінге аса тиімді болар еді дейді. Көлік логистикасы дамып, екі елге туристердің ағылуына жол ашылады. Ал облыстағы Ридер қаласы болса, таушаңғысы спортын сүйетін демалушыларды қарсы алуға дайын. Табиғаты тартымды аймақтың бұл бағыттағы ұсынар қызықтары көп. Қазір мұндағы қысқы курорт орындары қажетті инфрақұрылымдармен жабдықталып жатыр. Мемлекеттік көмек көрсету мақсатында 710 миллион теңге қаржыға облыстағы таушаңға горнолыжный курортта авто жолдары жөнеден өткізілді. Сонымен қатар қазіріқтанда Риддер қаласындағы 6 базаның демалыс аумағын алатын 730 миллион тенгеге жаңағы электропередача линияларын салу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұдан бөлік өткен жылдан бері өңірлік және ресейлік ғалымдар әртестік орнатып аймақтағы 10 су көзіне бальнеологиялық зерттеу жүргізді. Нәтижесі де жаман емес. Мәселен, Алакөл суының құрамында радон бар екені анықталды. Осылайша көл суының көптеген сырқаттарға шипа екендігі ғылыми тұрғыда дәлелденді. Бұл өз кезегінде өзге де ірі бастамаларға жол ашпақ. Осы нәтиженің аясында Алакөлде тек қана жазғы уақытта суға түсу ғана емес, қысқы уақытта да емделу мақсатында келетін туристтардың санын көбейтті. Болашақта Алакөлде жыл бойы жұмыс істейтін үлкен санаторлық курортный нысаналар пайда болады. Ортақ жоспарлар екі ел арасындағы ынтымақтастықты одан әрі нығайта түспек. Айта кету керек, бүгінде Шығыс Қазақстан облысы мен Ресей арасындағы сыртқы сауда айналымы 10%-ке өсіп отыр. Жалпы өңірде 424 бірлескен кәсіпорын жұмыс істеп жатыр. Эльмира Ахметова, Дмитрий Пыхтин, Шығыс Қазақстан облысынан, хабар 24.